Армысыздар, эфирде апталық сараптамалық қорытынды бағдарлама апта, тізгінде әдеттегідей мен Лаура Сарман, бір апта бойы қордаланған мәселелерді айтамыз. Шымкенттің экологиялық ахуалы мәз емес, бұл туралы қаламызға арнайы ат басын бұрған Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев мәлімдеді. Ауа қабаты мен су ресурстарының ластануына негізгі себеп неде? Бұл ретте тиісті министрлік неде жобалар жасап жатыр? Еліміздегі үшінші мегаполистің ластану деңгейі жоғары дегенмен ірі қалалармен салыстырғанда экологиялық жағдай тұрақты, деді Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрі. Сонымен қатар оның негізгілерде тоқталып өтті, айтуынша атмосфералық ауа мен су ресурстарының ластануы сондай-ақ құрылыс жабдықтарын басқару жүйесінің болмауынан мәселе туындап жатқан көрінеді. Еліміздегі ауаны ластаушы 51 компания салықтан босатылады. Есесіне өндіріс орындары қоршаған ортаға бөлініп жатқан қалдықтарды барынша азайтып шығаратын заманауи қондырғылар орнатуы тиіс. Шымкенттіктермен кездескен еліміздің бас экологы осылай деді. Жиында жалпы қоршаған ортаны қорғау, тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу, жасыл экономика мәселесі айтылды. Ел аумағында 15 миллион түп ағаш отырғызу мәселесі былтыр басталған болатын. Оған қоса жұрт арасында ағаш отырғызу сәнге айналды. Сондықтан жасыл белдеулер барынша көбейеді. Ал мемлекет тарапынан егіліп жатқан жасыл белдеулер жіті бақылауымда. Ол қағаз жүзінде қалмайды, деді Ерлан Нысанбаев. Елді мекендерге сол үндеуде болған көз тапсырма бар, 15 миллион ағаш отырғызу. Соның саясында әзір әр өңір, әр облыс орталыққа елді мекендерге ағаш отырғызу жұмысы жүріп жатыр. Мен әзір осы келгелі бері осы жұмыстардың бәрін анализ әлі болмады. Әзір мына көктем күзде октябрь айы өзіне инвентаризация жүргізетін кез заң бойынша. Соның бәрі бітіп, ноябрьдің онына дейін комитет осы екі мәселе бойынша 2 миллиард бағанағы госдес фондта 15 миллиард елді мекендерге соның қалай болып жатқан жағдайында одан тыс ол отырып алғанда қаражатындарға көп сенбей өзімде жұмыс жасадым. Жиында миллионды қаланы ірі ластаушылардың бірі стандарт цемент жауапкершілігі шектеулі серіктесі екенін айтқан шымкенттіктер бұл жөнінде жылдар бойында арыз жазылып келе жатқанын жеткізді. Осы орайда сұраққа Шымкент қаласы бойынша экология департаментінің басшысы Ермахан Қозыбаев былай деп жауап берді. Ауыл тұрғындарының арыз негізінде стандарт цемент мекемесіне жоспардан тексеріс тіркеліп жүргізілді. Нәтижесінде қазіргі уақытта шекті мөлшерден асу фактісі бойынша штраф салынған және экологиялық сараптаманың сақтамау мәселесі бойынша тағы штраф салынған. Қазіргі уақытта нұсқама беріліп, миллион жарым. Аз емес пе? Енді кодексте белгіленіп қойған статья, оның артын біз салып бере аламыз. Жақсы, енді тағы осы мәселе туралы бір айтып кететін жағдай, қазір біз осы мемлекетімізде ауаны ластайтын ластаушы, ірі ластаушылардың саны 91 мекеме, соның бәріне мынау автоматтық жүзінде мониторинг жасайтын жүйені орналастырып жатырмыз. Ол не дегеніміз? Ол мынау біздің мына іншектердің тіршілігіне қарамай орталық министрлікте үлкен не болады? Центр. Сөзді бәрі көрініп отырады. Национальный базадан аттайды, ұлттық бағанағы базадан. Сол жерде күнделікті осы онлайн режимде көріп отырамыз. Бір тәулікте қай кезде болмасын, егер кірсеңіздер, оны халыққа да көрініп жасап отырмыз. Сол жүйелер жер-жерде орнатып отыр. 91 мекеме 25 жылдың январына дейін, қаңтарына дейін, орнатылып болады, бұл жұмыс әзір қызу жүргізілуде. Сондай-ақ жиынға қатысқан жоғары оқу орнының профессор оқытушылар құрамы аталған министрлік тарапынан қолдаудың мүлдем жоқ екенін жеткізді. Нәтижесінде алға қойған мақсаттардың орындалмай жарты белге қалуы қалыпты жағдайға айналғандай. Былай есеппен алғанда осы экологиялық зерттеулерге, нысаналы зерттеулердің жеген, ұтқан жобалар өте аз.
себебі қазіргі ғылыми жетекшілерге қойылатын талаптардың бірі олардың Наскопус базасында мақалаларының болуы. Ал ол мақалаларды жариялау кем дегенде 1 миллион тұрады. Халықаралық деңгейдегі мақала жариялау. Біздің өңірде, Шымкент қаласында, Түркістан облысында экологтар, ғалымдардың ғылыми зерттеулеріне, осы сіздердің министрліктен берілетін конкурстар жарияланса деген ұсынысымыз бар. Себебі жыл сайын Ауыл шаруашылық министрлігі, министерство обороны, IT проекттерді қолдайтын конкурстар жарияланып тұрады. Ол біздің бірінші ұсынысымыз. Екінші ұсынысымыз бізде жыл сайын магистрант, докторанттар, студенттер білім алып жатыр. Және де практика базасының географиясын кеңейтуге байланысты бізде көптеген қиындықтар туындайды. Министрмен кездесуде көтерілген тағы бір мәселе утиль алымы жайында болды. Осы орайда көптеген қиындықтарды алға тартқан кәсіпкерлер министрден ортақ мәмілеге келіп, жағдайды барынша жеңілдетуді сұрады. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 2 жылдай болды, мына роптың жабылғанына, роптың функциясының барлығы жасыл дамуға берілді. Осы уақыттың ішінде мына импортерлерден утиль сбор барлық шығындарға жиналып жатыр, а бізге ешқандай субсидия берілмей жатыр. Бүгінгі таңда, егер роп жабылар кезде 22 мекеме жұмыс істесе, бүгінгі таңда Қазақстанда 7 мекеме қалды. Сондықтан қазір мынау резинаның гранулдары, жаңағы крошкасы бағасы шықпырап кетті. Оны хабарларыңыз бар ма жоқ па білмеймін. Ол осындай үлкен проблема. Мұндай проблема жалғыз бізде емес, Россияда болып жатыр жағдайына байланысты. Сондықтан егер мынау жасыл даму жұмысын былай бізге тура қарап, сұрағымызға жауап беріп, бізбен бір тіл табысып емес қой, бізге бір көңіл аударатын болса, сол жұмысты жүргізбесе, бұл өте дұрыс мәселе емес деп ойлаймын. Мына РОП мемлекетке өткесін көптеген емес, мына экологиялық кодекске, сосын норматив құқық актілеріне көптеген өзгерістер енгізілу қажет болған. Сол міне 20 ай болды өткеніне, содан бері қарай сол көптеген сол құжаттарға өзгеріс енгізу басталған екен. Мен келгелі мен айтпаймын, менің алдымдағылар жұмысымады деп. Соларды кішкене үрдіде түсіп жатырмын. Құдайдың күттігіні осы мына роптың нормативтік құқық актілері қай жерде, қай министрлікте, неге онда тұрып жатып қалды, қандай олардың нелері бар, беретін замечание, ұсыныстары болмаса алды деп. Сол сияқты біз әзір өзімізге жоспар қойдық. Жылдың аяғына дейін бүкіл мынау заңға өзгерістік компетенция отырғызылды. Енді ол жекеліктен мемлекеттік өткесін мына жасыл дамуға сол компетенцияны бердік. Енді екінші жылдың аяғына дейін бүкіл нормативтік құқық актілерін бітірсек, жаңа жылдан бастап қайтадан бағанағы субсидияны қайтадан бере бастаймыз. Енді аз қалды, біраз шыдаңыздар, шыдай тұрыңыздар. Жиында көтерілген мәселелерді жіті бақылау аламын деген министр бірқатар жобаларды жасап жатқандарын жеткізді. Бұл ретте қатты тұрмыстық қалдықтарға баса мән берілмек. Сондай ақ тұрғындардың көкейіндегі тазалыққа қатысты түрлі сауалдарды жазбаша негізге де алды. Гүлнар Асқарқызы, Әлім Мәлік, Алмастан Абекұлы, Апта. Мегаполисте жергілікті тауар өндірушілердің көрмесі өтті. Шымкент өнімдеріне 70-ден аса кәсіпорын қатысты. Көрмеде химиялық машина жасау, тамаққа жеңіл және агроөнеркәсіп кешендерінің өнімдері көпшілікке ұсынылды. Негізгі мақсат сол, жергілікті тауар өндірушілердің жұмысымен таныстырып, кәсібінің өркендеуі жолында қолғабыс ету. Әр жылы өткізілетін көрменің кәсіпкерлерге де жергілікті тұрғындарға да берері мол. Бүгінгі шараға шаруаны енді бастаған өнім өндірушілерден бастап, алпауыт компанияларға дейін қатысты өзара келісім шартқа тұрып, кәсіптің дөңгелету бойынша тәжірибелерімен бөліскен еді. Әр жылы өткізілетін көрменің кәсіпкерлерге де жергілікті тұрғындарға да берері мол.
Бүгінгі шараға шаруаны енді бастаған өнім өндірушілерден бастап, алпауыт компанияларға дейін қатысты. Өзара келісім шартқа тұрып, кәсіпті дөңгелету бойынша тәжірибелерімен бөлісті. Көрменің басты мақсаты жергілікті тауар өндірушілердің жоғары сапалы және бәсекеге қабілетті өнімдерімен кеңінен танысу, жаңа серіктестер іздеу және өзара тиімді келісімдер жасасу. Көрменің барысында тұтынушылар Шымкент қаласының өнеркәсіп әлеуетімен танысты. Бізде ішкі нарықта қазір біз Түркістан облысы Шымкент қаласы бойынша 80% біздің өнімдеріміз бар. Басқа қалалар бойынша енді шығып жатырмыз. Конкуренция болғанда бізде бағана шет елден келген продукциялар бізге конкурент болмаса, өзімізді жергілікті диярлы конкурентіміз жоқ. Өйткені біз өзіміз ішетін азық түрік болған соң, біз барлығын бағанағы қантымыз бізде 100% Қазақстанның қанты болып есептеледі. Кофе бізде Индонезияның 100% арабика, рабуста кофелерін алып келеміз. Бізде сливка, кокосовые сливки. Сондықтан біз бағанағы ең качественный заттарын алып келеміз. Шетелден келіп тұрған заттарының оның ішіндегі составын, құрамы қандай екені белгісіз. Сол үшін оларда даже қантты да анықтай алмайсын не бар екендігін. Бізде таза өзіміз ішетін, өзімізді халық үшін алып келіп жатқан зат. Сол үшін бізде конкуренция болуы мүмкін. И өзіңіздерге белгілі қазір саяси ахуалға байланысты Россияның өнімдері шетелге шыға алмайды. И сондықтан бізге төмен бағамен кіргізеді. Сол болмаса, а так соның өзінде де біздің қазақстандық бағанағы өзіміздің клиенттеріміз, біздің сапасына қарай өзіміздің тұрақты клиенттеріміз бар. Олар біздің өнімдерімен қолданылады. Іскерлік байланыстарды орнату үшін әлеуетті тұтынушылар шақырылды. Мердігер компаниялар және түрлі саладағы жобалық ұйымдар, қонақ үй және мейрамхана бизнесінің өкілдері, сауда және дистрибьюторлық компаниялар және жергілікті атқарушы органдар. Көрмеде химиялық, машина жасау, тамақ, жеңіл және жиһаз өнеркәсібі, құрылыс материалдары мен агро өнеркәсіп кешенінің 70-ден астам кәсіпорындары өз өнімдерін ұсынды. Олардың арасында Рахат Шымкент жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Визит алкогольсіз сусындар зауыты, Балтекстиль кілем зауыты бар. Сондай-ақ Шымкент Кашмир, Каз Итал Кожа, Медкомфорт, Viva Мебель жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бар. Экофарм, Family Group және басқа да қаланың танымал компаниялары бар. Объем жақсы деп айтсам болады. Бізде отандық өнім бар және одан бөлек дистрибуционный продукциялар да бар. 2017-де құрылған, то есть нарықта 5-6 жыл кетіп жатыр. Бізде нарықта сұраныс өте жоғары. Еще экспортқа да шығамыз. Құдай қаласа, осы жақын арада бұйырса Питерге барамыз. Питердегі жаңағыдай партнерларымызбен келісім жүргізуге. Бізде отандық өнімдерін арасында бізде жаңында кондитерлік өнім бар, және де химиялық өнімдер бар. Жақын арада одан кейін бізде парашова, кір жуғыш, ұнтағы шықты. Зере брендімен ол тек бастамасы ғана. 70-ден астам кәсіпорынның басын қосқан көрмеге қала әкімдігі мұрындық болып отыр. Салтанатты жиында сөз алғандар өнеркәсіп саласының өркендеуі экономикалық өсімге жол ашатынын тілге тиек етті. Шымкент қаласы отандық нарықта жекелеген өнімдердің негізгі жеткізушісі болып табылады. Цемент өндірісі, мотор майлары, кілем, аяқ киім, тұрмыстық бұйымдар өнімдері, фармацевтика, азық-түлік өндірісі жөнінен ішкі нарық пен отандық экспорттық әлеуетті арттыруда. Жеңіл өнеркәсіп саласындағы кәсіпорындар отандық нарықтың 21% қамтуда. Бүгінгі таңда Қазақстанда отандық өнімнің дамуы өте қарқын болып жатыр. Сондықтан мынау салада жұмыс жасаған бір жыл болды. Әлішева Райханмын. 10 жұмысшымыз бар. Мынау қазақстандық табардың қолдауларыңызды сұраймыз. Сондықтан мынау сапасы жағынан болсын өте жақсы. Баға жағынан тоже қолайлы. Сондықтан қолдауларыңызды сұраймыз. Бір жылдан бері жұмыс жасалған, мен жұмыс жасатқанына бір жыл болды. Ашылғанына 2012-ден бастап ашылған. Алтын сапамыз бар. Отып алған сапа жағынан да өте жақсы товарымыз. Экспортқа Түркмения, Қырғызстан алады, жібереміз. Шикізат өзімізде жоқ, тапшы. Сондықтан жоғарғы биліктен сұраймыз постоянно.
сұраныс біздің өзімізге жаңағы шикізатты ыңғайлы сапа баға жағынан тұрақтылық жағынан сұраймыз, жиі сұраймыз. Шикізатты Ираннан аламыз, Россиядан аламыз, Өзбекстаннан. Қымбаттау. А если өзімізде болса, неміз ойыншықтарымыз арзан болады. Қала экономикасын әртараптандыру, ауыл шаруашылық өнімдерін терең өңдеу кәсіпорындарының үлесін арттыру, шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту бойынша кешенді жұмыстар қолға алынып, нәтижесін беруде. Айтып өткен жөн, мегаполисте 2000-ға жуық өнеркәсіптік кәсіпорын бар. Оның 70-і ірі және орта өндірістер. 300-ге тарта кәсіпорын құрылыс материалдарын шығарса, 250-ден астамы тамақ өнімдерін өндірумен айналысады. Тағы 50-і сусындар шығарып, басқасы фармацевтикалық, химия, металлургия саласында табанды еңбек етуде. Сувенирное производство бар, бізде киімдерге нанесение істейміз, біз логотиптерді жазамыз, бізде типографияда қосылған кітаптарда шығарамыз, бізде получается тағы да блокноттарда шығарамыз, госсимволика, фирменный банкін бәрімізге заказ берсеңіздер болады. Үнемі осы жерде не көріп тұрған болсаңыздар, медальдардың формасында қойып бере аламыз. Медальдардың формасы, статуэткалар, әртүрлі елдердің флагтарын, туларын жасаймыз. Ол жерде сіз өзіңіздің логотипіңізбен, сіз өзіңіздің жазуларыңызбен бізге жеке өзіңіздің формаларыңыздағы нелер заказ берсеңіз болады. Туларды заказ берсеңіз болады. Статуэткаларды мысалы өзіңіздің формаңызға келістіріп заказ берсеңіз болады. Сізге біз ұстамыз, дизайнерлер өзің дизайндарын ұсынады. Сол формаға қарай, сізге таңдаған материалыңызға қарай жасап береміз. Біздің өнімдерді тек Шымкентте негізі бір ғана точкамыз бар. Біз негізі ол нелерді басқа қалаларға жібере аламыз. Мысалы доставкамен, драйверменен, курьерлерімізбен барлық қаланың Қазақстан елінің қалаларына жібере аламыз. 2023 жылдың 9 айында өнеркәсіп өнімінің көлемі 764,3 миллиард теңгені құрады. 2022 жылға қарағанда өсім 1,5% құрап отыр. Өнеркәсіптік өндіріс құрылымында негізгі үлесті өңдеу өнеркәсібі 88% құрайды. Бұл дегеніміз мегаполистің өндірістік саладағы әлеуеті ауқымды екенін аңғартады. Перизат Биназарқызы, Кенжехан Дүйсенбі, Алмас Данабекұлы, Апта. Шымкентте 2023 жылы жан басына қаржыландыру есебінен 5000 баланы қосымша біліммен қамту жоспарланған. Салаға мемлекеттік көмек те қыруар. 9 айда 21 мектеп пайдалануға берілген, қала мектептері жылдамдығын секундына 100 мегабитке дейін интернетпен қамтамасыз етілген. Білімге қатысты осындай жағымды жаңалықтарды басқарма басшысы баспасөз брифингінде мәлімдеген болатын. Нұргүл Шамшиеваның айтуынша, білім саласына бағытталған бастамалар ауқымды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жайлы мектеп ұлттық жобасы қолға алынған. Соның негізінде 2025 жылға дейін 28 мың орындық 18 мектептің құрылысы жүргізілмек. Айтып өткен жөн, шымкенттік жеткіншектердің білім деңгейі артқан. Қазір мегаполис оқушыларының деңгейі Алматы, Астана қалаларынан да жоғары екен. 2023 жылы мектеп формасы үшін 53893 балаға бір реттік қаржылай көмек берілді. Ол әр мұқтаж балаға 41000 теңгеден бөлінді. Аталған көмек өткен жылмен салыстырғанда 35,12 миллион теңгеге артқан. Сонымен қатар, әлеуметтік осал топқа жататын отбасынан шыққан 7241 балаға қала сыртындағы лагерлерге жолдама берілді. Одан бөлек 9474 баланы демеушілер есебінен демалдырған. Мына қаладағы білім беру саласына қаралған қаржы көлемі 206 миллиардты құрап отыр. Өткен жылмен салыстырғанда өсім 30 миллиардтан астам соммаға байқалып отыр. Келесі бағыт бұл білім сапасы. Қазіргі уақытта өздеріңіз білесіздер, елдегі мемлекет білім беру саласындағы мемлекеттік басымдықтардың бірі бұл білім сапасын арттыру. Қазіргі біздің қолымыздағы деректер бойынша білім сапасы өткен жылғы осындай есепті кезеңмен салыстырғанда 5%-ға өсіп, 56,2%-ді құрап отыр. Бұл көрсеткішден бөлек бізде мына халықаралық және республикалық білім сайыстары бар. Өздеріңіз білесіздер, біздің оқушыларымыз түрлі деңгейдегі білім беру білім бойынша зияткерлік конкурстарға қатысады. 23 жылы біздің балаларымыз 92 жүлделі орындарға ие болды. Өткен жылғы көрсеткіштермен салыстыратын болсақ, екі еседей біздің жетістіктеріміз өсті.
Одан бөлек осы білім сапасын артыру бағытында бізде бірқатар жобаларымыз бар. Бұл сапалы білім жобасы бар, оның өзінің тұжырымдамасы жасалып бекітілді. Жоба бойынша арнайы бұйрықпен 16 жетекші мектеп командалық жұмыс бастады. Бүгінде Шымкент қаласының мектептеріндегі жалпы компьютерлік құрылғылар саны 56746 дананы құрайды. Орта есеппен бір компьютермен 4 бала жұмыс істейді. 2022 жылы мектептердегі интернет жылдамдығы секундына 20 мегабиттен төмен болған. Аталған мәселені шешу үшін цифрландыру басқармасы арқылы жылдамдығы секундына 100 мегабиттен кем емес интернетпен бейнебақылау және дабыл батырмаларын полиция департаментінің жедел басқару орталығына интеграцияланған. Сонымен бірге магнитті мектептер, менторлық мектептер, мобильді мұғалім және десанттық көмек деген жобаларды іске қостық. Атап айтатын болсақ, мысалға магнитті мектептерде балаларды білімдегі сапасын арттыру бойынша үздік тәжірибелер бар. Осы тәжірибелер бойынша әсіресе мына жекеменшік мектептермен бірлесіп жұмыс істеу көзделген. Менторлық мектептерде жаңадан ашылған мектептерге бұрыннан жұмыс істеп келе жатқан қаладағы үздік мектептер тарапынан көмек көрсетіледі. Мобильді мұғалім деген жобаға келетін болсақ, бұл жобада түрлі қосымшаларда жұмыс істейтін жалпы ақпараттық коммуникативті құралдарды тиімді пайдалана білетін ұстаздармен жұмыс жүргіземіз. Олар өздерінің тәжірибесін тарату бойынша бізге көмек көрсетеді. Одан қалды мына десанттық көмек деген әрбір білім беру ұйымында мысалға белгілі бір көрсеткіштер бойынша зерделеу жұмыстары жүргізіледі де, мысалға бір мектептерде математикалық ғылыми бағыттағы пәндер бойынша білім сапасы төмен болса, мысалы осы бағытта жұмыс жүргізіледі, ал кейбір мектептерде гуманитарлық ғылыми бағыттағы жұмыстар бойынша қандай да бір кемшілік болса, осы бағыттар бойынша қолдау көрсетіледі. Бұның барлығы әдістемелік қолдау жұмыстары. Енді өздеріңіз білесіздер, жалпы мынау кез келген саладағы сапа үш факторге тәуелді. Ол бірінші мазмұн, екінші инфрақұрылым, үшінші сол салада жұмыс істейтін мамандардың сапасы. Білім беру саласында қазір педагогтардың сапалық құрамы бойынша айтатын болсақ, бізде қаламызда айтарлықтар өсу бар. Қазіргі уақытта біліктілік санаты бар педагогтардың үлесі 79% құрап отыр. Ол өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 10% артқан. 2023 жылы 17300 орындық 12 мектептің құрылысы басталды. Сонымен қатар 13 мектептің жобалық сметалық құжаттамасы әзірленген. 2023 жылы 500 орындық оқушылар сарайы және 150 орындық саз мектебі пайдалануға берілді. Бүгінгі таңда Тұран шағын ауданында 500 орындық бір оқушылар сарайының құрылысы жүргізілуде. Одан бөлек бір колледжге 300 орындық қосымша құрылыс жүргізілуде. 9 мекеме ғимараты күрделі жөндеуден өтуде. 4 мектепке спорт алаңшасы орнатылды. Мектепке қосымша ғимараттар салынды. Одан бөлек 18 жекеменшік мектеп ашылды. Жалпы жаңадан осы ашылған мектептердің қосымша ғимараттардың қолданысқа енгізілуіне байланысты 20 мыңға жуық оқушы орындары жаңадан ашылды. Күрделі жөндеуден 9 мекемеге күрделі жөндеу жүргізілді. Қазіргі уақытта 66 мектеп, сосын бірінші есту қабілеті нашар интернат бар, сол екі ғимаратта күрделі жөндеу жұмыстары аяқталған жоқ. Негізі келісім шарт бойынша олардың аяқталу жұмысы осы жылдың 31 желтоқсаны бұйырса, қазіргі кезде жұмыстар жүйелі жоспарлы түрде жүргізіліп жатыр. Енді спорт алаңшаларымен айтатын болсақ, 23 жылы 4 мектепке спорт алаңшасы орнатылды. Жалпы бұл мақсатқа 185 миллион теңге жұмсалды бюджеттен. Енді жаңа модификациядағы кабинетпен қамтуды айтатын болсақ, 48 кабинет, 299 интерактивті панельдер орнатылды. Осы шараның нәтижесінде пән кабинеттерінің үлесі 85%-ға артып отыр. Оқулықтарға келетін болса, қаладағы мемлекеттік мектептердің барлығы 100% тиісті оқулықтармен қамтылған. Мемлекеттік мектептерде оқулық бойынша ешқандай проблема жоқ. Оқушылардың қауіпсіздігіне келетін болсақ, барлық мектептерде дабыл түймелері бар, турникеттер бар, бейнебақылау жүйелері орнатылған. Олардың барлығы оқу ағарту министрлігі мен ішкі істер министрлігінің бірлескен бұйрығы бар. 32-49 сол бұйрыққа сәйкес талаптарына.
компьютермен қамту бізде қазір орта есеппен бір компьютерге 4 оқушыдан келеді. Білім беру ошақтарын жаңа модификацияланған кабинетпен қамту бойынша 105 кабинет орнатылса, 48 кабинет және 299 интерактивті панельдер орнатылды. Нәтижесінде пән кабинеттер үлесі 72%-дан 85%-ға артып отыр. Оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін білім беру ұйымдарына 100% арнайы талаптарға сәйкестендірілген бейнебақылау жүйелері, турникеттер, дабыл батырмалары толығымен орнатылып, полиция департаментінің жедел басқару орталығына қосылып, бірінші дәрежелі мамандандырылған күзетпен келісім шарт түзілген. Перизат Биназарғызы, Нұрлан Пайызов, Алмаз Данабекұлы, Апта. Қазан қазақтың мемлекеттік дәстүрі қайта жаңғырған тарихи күн жер-жерде тойланып келе жатқан егемен еліміздің мемлекеттік мерекесі Республика күні Шымкентте де кең көлемде аталып өтті. Мерекелік кешке қала әкімі Ғабит Сыздықбеков арнайы қатысып, барша шаһар жұрты мен қонақтарын Республика күнімен құттықтады. Шаһар басшысы егемендігіміздің болашағы мен өркендеу жолында қалтқысыз еңбек етіп, өскелең ұрпаққа өнеге болып жүрген ел азаматтарын марапаттады. Осыдан 33 жыл бұрын 25 қазан күні дәуір декларациясы тарихқа енді. Бұл тәуелсіздікке жол салған алғашқы қадам болатын. Бұл декларацияның арқасында өз конституциямызда құру тарихы басталды. Сол себепті де бұл мерекенің маңызы зор. Дегенмен 22 жыл бұрын мерекелер қатарынан алынып тасталған еді. Өткен жылы қайта келді. Әрі ұлттық мереке мәртебесі беріліп, елдің ең басты мейрамы ретінде бекіді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні. Алтын күн аспаны, алтындай даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы. Республика күніне орай ұйымдастырылған мерекелік кеште алғашқы болып халықты мерекемен шаһар басшысы құттықтады. Қала әкімі Республика күнін еліміздің ең басты мейрамы деп атап өтіп, бұл күннің маңыздылығына ерекше тоқталды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының бастамасымен бұл күн ұлттық мереке мәртебесін иеленді. Тарих беттері қайта сараланып, 13 жылдан соң Республика күні мемлекеттік емес ұлттық мереке санатына енді. Президент бастамасы халықтың кең қолдауына ие болып, жыл өткен сайын дәстүрге айналып келеді. Бұл жас ұрпақ санасында отан сүйгіштік сезімін қалыптастыратын, ұлттық рух пен ұстанымды бекемдей түсетін маңызды мереке. Қазіргі таңда әлемде күрделі өзгерістер, түрлі қақтығыстар, экономикалық, экологиялық проблемалар, әскери соғыстар орын алуда. Мемлекеттер арасында бәсекелестік күшейіп, жаңа технологиялар игерген, экономикасы дамыған елдер алға шығып келе жатыр. Бұл жаһандық проблемалар біздің елімізге де өз әсерін тигізіп отыр. Осындай күрделі жағдайда халқымыздың бірлігін, тұрақтылық пен тыныштықты сақтау басты міндет болып табылады. Жаңа әлемдегі Қазақстан бұл азаматтық қоғамы қалыптасқан мемлекет. Бәсекеге қабілетті білімді жастар, жаңа жетістіктер, бәріне бірдей мүмкіндік беретін өркениетті ел. Біз татулық пен келісім аясында бұдан да биік жетістіктерге қол жеткіземіз. Қадірлі қауым, Республика күні ынтымақ пен бірлікті сақтаудың, тәуелсіздікті нығайтудың айқын белгісі. Отанымыз өркендеп көркейе берсін. Баршаңызға зор денсаулық, амандық, бақ береке тілеймін. Сондай-ақ ұлттық мереке қарсаңында еңбек адамдарына құрмет қошемет көрсетілді. Шаһар басшысы егемендігіміздің болашағы мен өркендеуі жолында қалтқысыз еңбек етіп, өскелең ұрпаққа өнеге болып жүрген ел азаматтарын марапаттады. Егемендігіміз бола берсін, егемендігіміз жойылмасын, тәуелсіздігіміз сол күнше осылай тұрақты болсын, халқымыз аман болып, ары қарай жаңа Қазақстанды жалғастыра берейік, жаңа Қазақстанды орнатайық деген тілек білдіремін айналайын қалып. Мен өзім осыдан 30 жыл бұрын біз елулердегі келген азаматтығымыз. Орта жастағы. Кеңес одағында үлкен қызметте болдым мен. Аудандарды басқардым. Мына Түркістан ауданын, Шардара ауданын басқардым. Бірінші ол уақытта аудандық партия комитеті дейтін. Аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы болып қызмет жасадым. Кейін әртүрлі себептерменен басқа шаруашылыққа ауыстым. Ленгіде комбинат астық
өнімді комбинаты бар, соның директоры бол, он жақты жақты жұмыс дедім. Одан кейін мастихаттың облысты, мастихаттың қатысы олдым. Кейін республикаға парламентке сайланып, сенатқа сайланып, 2 мерзім, сенатта 12 жыл соны қызмет жасады. Қазір енді зейнеткерміз, құдай тыныштығын берсін. Оңтүстік Қазақстан облысы, меніңше бұл өте бір қазақи, меймандос халықпыз ғой. Сондықтан ары қарай осы дұрыс болады деп ойлаймын. Қоғамның түрлі саласында еңбегімен дараланған жандарға парасат, құрмет, үшінші дәрежелі еңбек даңқы ордендері, сонымен қатар ерен еңбек үшін, ерлік үшін шапағат медальдары мен құрмет грамоталары табысталды. Олардың қатарында мемлекеттік қызметшілер де бар. Республика күні қарсаңында президентімізден марапат алу. Бұл үлкен мәртебе мен үшін, қуаныштымын. Еңбек жолымды еріктіден бастап, бүгінгі таңда мынау әлеуметтік саланы жетекшілік етіп отқанымның өзі біздің мемлекетімізде жастарға деген көңілі, әйел азаматтарға деген ілтипаты деп білемін. Барша қазақстандықтарды, Шымқала тұрғындарын, Шымқала қонақтарын осындай керемет мерекемен құттықтаймын. Шаңырақтарыңыз шайқалмасын, керегесі кең болсын, өсірген ұл мен қыздың қызығын көріп, қаламыз көркейе берсін, еліміз тыныш, жұртымыз аман, бауырымыз бүтін болсын. Биыл мемлекеттік наградаларды тағайындауда қарапайым азаматтарға басымдық берілген. Марапатталғандар арасында ұстаздар мен денсаулық сақтау саласының қызметкерлері, ауыл шаруашылық маманы, еңбек ардагері, өндіріс саласының жұмысшылары бар. Бұл қарапайым еңбеккерлердің мәртебесін асыруға, қоғамдағы қадірін арттыруға бағытталған нақты қадам. Бүгінгі марапатқа ие болып отырмын. Құда қаласа осы орталығымыздың өзіміздің ұжымның басшыларына үлкен алғысым шексіз. Еңбектеріне табыс, жұмыстары алға баса берсін, құда қаласа. Не дейін, еліміз тыныш болсын, заманымыз өрлей берсін, халқымыз аман болсын. Төсбелгі таққандардың қатарында Садық Қоспанов та бар. 44 жыл медицина саласында қызмет еткен, еңбегін елеп жатқандарға алғысын жеткізіп, халықты басты мерекемен құттықтады. Еліміз аман болсын, елімізде тыныштық болсын. Өзіміз деп атқан жерімді қазір біраз пенсионерлер, мүмкіндіктер соларға жәрдем беріп жүрмін. 44 жыл болды осы медицинада, көп жыл, 23 жыл заведующий терапевтпін отделением, кардиологияда істеп жүрмін. Қазір өзім пенсияда болсам да, сол белсенді өмір орталығында кардиолог врач болып істеп жатырмын. Халқымыз құтты болсын, үлкен мейрамымыз, дендеріңіз сау болсын. Аман есен осы аспанымыз ашық болсын, осы соғыс көрмейік. Шара барысында өркениетті ел қалыптастырып, өрел ұрпақ тәрбиелеу жолында аянбай еңбек етіп жүрген мамандар құрмет қошеметке бөленді. Бұдан бөлек көрермен назарына мағыналы әрі мәнді концерттік шоу бағдарламасын ұлды. Театрландырылған қойылымдар сахналанып, тарихтан сыр шертілді. Қазақтың ұлттық аспаптарынан күй күмбірлеп, отаншылдық бағытындағы әндер шырқалды. Ернұр Бөбеев, Амантай Әуелбек, Ербол Махашев, Апта. Апта бойы қордалынған жиналған мәселелерді айттық, тарқаттық. Енді келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Біздің міндет ақпарат беру, талқылау алаңын құру екенін ұмытпаңыздар.